Құрметті көрермен, бүгіннен бастап Алматы арнасынан динозавр телехикаясының екінші маусымын көрсеңіздер болады. Қалың жұртқа жол тартады, сол себепті өткізіп алмаңыздар. Осы орайда телехикаяда басты рөлді сомдаған үш актриса Ажарлы Мағзұм, Жанаргүл Жанмаманова, Ұлбосын Шалқарова мінекей біздің студиямызда қонақта. Қайырлы таң! Сіздер үшін қошемет! Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Енді жаңа қарап отырсақ, үшеулеріңіздің кейіпкерлеріңіз әртүрлі, өздеріңізді әртүрлі екенсіздер. Өздеріңізде Ажарлым салмақты, жаңағы... Түріміз ұқсай, бірауыз айтпады. Бірауыз сөз айтпаңыз, қайырлы таң десек төмдемедіңіз. Ондай екеніңізді білсіз. Шығамай жүр ғой, рөлінен шығамай жүр. Сіз образдан шығамай жүрсіз ба? Сондай бар. Жалпы қалай енді сіздерге екінші маусым, бірінші маусым мен екеуінің арасында айырмашылық бар ма? Айырмашылық бар, шынымызды айтсақ, жаңа де Ұлбосын бөлісіп отыр ғой. Бірінші сезон онша ойымыздан шыққан жоқ. Осы... Бұл ашы шындық. Иә, иә. Ол Жанаргүлдің жеке өзінің ойы. Екеуіміздің ойымыз. Өйткені ол жерде біріншіден менің кейіпкерім Динарада көбінесе ашық сахналар көп болды. Ойбай, ашық сахна деген не? Кішкене ұятсыздау сахналар болды, оны маған көп көрермендер де жазды, неге олай түсіресіздер, неге ондайға түсіресіздер. Ендеше бізде сондай сұрақ қойықшы, неге ондайға түсіресіздер. Бізді қойшы, күйеуіңіз не деді? Күйеуім ондайға қарсы емес, жақсы қарайды. Ең басты сол ғой? Актер ғой, түсінеді ғой. Иә, ол түсінеді, бірақ көрермендер түсінбеді. Сондықтан екінші маусым дейміз ба, арнайы спец выпуск дейді ғой. Ол осы динозавр 2-де ондай сахналар мүлде болған жоқ. Соны сонады біріншіден. Және... Зато менде болды. Эстафетан сіз алып кеттіңіз. Сіздерде қандай болды? Айтпаймын? Айтпаймын, оны көру керек. Сіздерге қарап отқан Ажарлымның жаңағы түсінбей отырды. Керісінше бірінші маусым ұнаған сияқты ол кісіге. Өз аузына не істейікші? Қандай айырмашылық болды бірінші маусым? Ажарым, сізде сонда сақтан болды ма? Енді жалпы бірінші де, екінші айырмашылық маусымда ешқандай, менің жеке басыма ешқандай да кедергілер болған жоқ. Біріншісі де өзімнің ойымнан шықты. Сол ойымнан шығу үшін партнерларым да, жалпы команды да үлкен жұмыс атқарды деп ойлайым. Менің ойымша барлығы жақсы болды, бірақ дегенде менде ондай ашық сахна деген болған жоқ. Өкінішке орай. Ал енді негізі жалпы бұндай сахналарды біздің отандық телехикаялар көп өткізе бермейді. Көп өткізе бермейді. Енді жалпы жаңағы өзіңіздің сөзіңіз жалғастырсаңыз, енді екінші маусымда ондай сахна болмады. Көрермендердің енді ой қандай болады деп ойлайсыз? Мүмкін барлығы сіздің осындай кейіпіңізге үйреніп қалған шығар. Жоқ, енді ұнайды деген үміттемін. Және ондай сахналар болған жоқ. Комедийный жаңағы сценарий жағынан өте жеңіл, жақсы сондай жазылған осы екінші сезон маған ұнады. Ал енді осы жаңа маусымда. Ол болсын. Кешір, сөзді бөлжбейін, жалғастырсын деген бол. Өйткен эстафетан алып кеттің деді ғой жаңағына. Жақсы айтып. Енді екінші маусымда ол болсын, сіз жаңағы сондай бір бейнеде көрініпсіз. Ол қалай болды? Бізде ашық сахна деген, ол деген жаңағы біздің шетелдік кинолар сияқты ашық сүйісу деген ондай нәрсе болмайды. Жалпы өзіне жат ашықтау кейіну, кішкене билеу деген сияқты ашық сахна деп жатыр. Кішкене билеу. Кішкене билеу, сонда ашық сахна деп. Ал сіздерде қалай? Менде, мен киімім дұрыс болды. Жалпы бір соблазнительный сахна болды. Болды. Бірақ ондай маған ұнайды деп қойсын. Жоқ, енді ол комедия ғой. Комедия болғандықтан өмірде де кездесетін жағдайларды көрсете білу керек. Жалпы екеуін танымай отырмын. Өзгеріп отырма? Екеуін бөлік сериалға түскен сияқты. Бөлік сериалға? Бөлік неде түскен сияқтым екеуін. Мен даже таңғалып отырмын. Ал сахнан сыртында басқа, ішінде басқа дейсіз ғой. Жоқ, ситуациялар тыңдап отырмында мәсі саған. Мен қайықта болдым бүгін. Бірінші сезонды көргенеген Ажарлымаға хабарласы.
Мәсен, тентегіктесің ғой, ондайыңды білмейді екен деп айтқаны бар. Ал енді сіздер сондаған образдар бірінші маусымдан кейін, екінші маусымда қалай өзгерді? Бір адам өзгереді ғой өзі, бірінші бірден кейін ойнала. Кейіпкерлер, кейіпкерлер қалай өзгерді? Қалай өзгерді? Кім айтады? Айтыңдар. Жалпы екінші маусымда бізде айтқысы келген дүние ол махаббат болған жерде сенімде болу керек деген астары бар. Сенім жоқ жерде ол неше түрлі жаман ойлар, неше түрлі ұрыс керістер барлығы сол сенімсіздіктен пайда болады деген ойды жеткізгіміз келген. Сол екінші маусымда менің өзгергенім, менің кейіпкерімнің өзгергені ол тұрақталды кішкене. Жеке өміріңіз тұрақталды. Жеке өмірім тұрақталғандай болды, бірақ сол сенімсіздіктің арқасында бір кішкене сол жаққа кетіп қалды. Бір жігітке тоқталған сияқты. Сіздердің отбасыларыңызда қандай өзгерістер болды? Өзгеріс болған жоқ ешқандай. Осы екінші сезонда не өзгерді десек, ол былай қатты ештеңе өзгермесе де, 8-ші наурызға байланысты түсіргендіктен, бұл қыз келіншектерге, нәзік жандыларға арналған, 8-ші наурызға арналған сыйлық десенде болады, телеарнаның атынан. Сондай не сыйлауға болады әйел адамдарға, сондай тақырыптар қозғалды. Жалпы қыз, жігіттерге қор көре екен ғой, иә? Әйелдер қауымы қандай сыйлық алам деп басқа атып жүрген жігіттер. Ал Ажарлым сізде? Бізде енді ешқандай өзгер жоқ, иә. Ондай сахна болған жоқ. Ондай сахна жоқ. Өзгеріс болды ма сіздің өміріңізде? Өзгеріс өмірімде? Кейіпкердің өмірінде? Болды, бірақ мен ойлаймын, бұл жөнде айтудың ешқандай керегі жоқ деп, оны көрермендер өздері көріп, көргендері дұрыс деп ойлаймын. Айтқан қызық болмайтын секілді. Негіз шынмен де сіздерге қарап отырып, қазір әрқайсыз әртүрлі телехикая түскен сияқтысыз. Негіз динозавр деп шақырдық, бірақ дегенмен әрқайсыларыңыздың кейіпкерлеріңіз шынмен де жалпы жан дүниесі әртүрлі екен. Енді өздеріңізге сай деп ойлаймын, сол образдар сіздер жақсы сомдап шыққандарыңызға менің еш күмәнім жоқ. Бірақ сіз көрмепсіз оны. Өте өкінішті. Бүгінгі күнге сізге екі деп ойлаймын. Иә, екі құрметті көрермен бүгіннен бастап мен көретін боламын. Сіздер де көріңіздер. Дәл қазір біз кезекті жарнамаға береміз. Содан соң қыздармен қызықты әңгімемізді әрі қарай жалғастырамыз. Алыстамаңыздар. Құрметті көрермен, мінекей эфирімізге қайта оралдық. Енді бүгін динозавр телехикаясы сіздерге жол тартады. Алматы арнасында бүгін тұсаукесер, екінші маусымы басталады. Сол себепті өткізіп алмаңыздар. Мінекей динозаврдың басты кейіпкерлері бүгін бізде қонақта. Ажарлым, Жанаргүл, ұл болсын. Сіздерге көп-көп рахмет. Осындай келіп ашық сұхбат өткізіп жатқандарыңыз үшін. Ашық сұхбат. Енді айта қойыңыздар, жалпы осы телехикаядан кейін сіздердің достық қарым-қатынастарыңыз нығайды ма? Біздің студиямызға ұрсып келген сияқты кірдіңіздер, мен сұраған себебім. Ажарлым айтсыншы, айтқысы келіп тұр біздің бетімізге. Ажарлым ішінен шыдап отыр да, айтатын болса жіберетін сияқты. Жоқ, негізі тап осы сұрақ алдыңғы бірінші тікелей эфирге келгенде тап осы сұрақ қойылған достықтарыңыз. Сценарий бір ғой бізде. Бұрынғы сценарий. Өте өкінішті екен. Достығымыз қалай енді? Достығымыз осыған дейінгі сыртымыздан өнерімізді, бір-бірлерімізді таныдық, ал қазір енді осы сериал арқылы жақын таныса түстік. Әлі де араласамыз, хабарласып тұрамыз, ешқандай арамызда ұрыс керіс жоқ. Арамызда. Бір-бірімізді көргенде құшақ жайып, қарсы алып, сыйлап, өзіміздің жылы шыраймызды көрсетіп тұрамыз. Ал енді телехикаяда ойнайтын жігіттер туралы не айтасыздар? Әркімнің өзінің партнерына баға беріп кетсеңіздер. Иә, бірақ шынайы. Өйткені Нұркен келген, Нұркен әңгімені білесіздер ғой. Қалай жіберетін Нұркен. Нақсыға байланысты айтқан ғой Нұркен. Аха, Нұркен сізбен бірге. Нұркен, аха. Біз партнер болдық. Нұркен өте жақсы, керемет партнер. Біз тіпті көптеген сахналарда екеуміз
тіпті жаңа айтады ғой, келіспей, ондай ешқандай импровизді бірден бір-бірімізді түсініп қағып отырдық. Өте жақсы партнер, мен ол жігітті аса жақсы танымайды екем, осы сериалда таныстық. Бірақ қатты араласып сөйлеспейміз. Партнер ретінде өте жақсы, керемет. Нұркен, кешір, дос топ қалайықшы дедіңіз. Жоқ, ол кісі. Ал Жанаргүл, сіздің енді партнеріңіз өте білікті кәсіби маман. Қайрат Әділгерей, бірақ Рүстем маған көбірек ұнайды негізінде, шын айтатын болса. Маған да десең. А жоқ, актер қабілет жағынан айтып отырмын. Қалай, қандай қызықтар болды, жалпы бір-бірлеріңіз таптыңыздар ма? Шынымды айтсам, Қайрат аға мен осы... Қайрат аға? Иә. Жарайды. Аға не дейді? Аға, енді менен 10 жастай үлкен ғой ол кісі. Сондықтан аға дедім. Ондай қызықтар да болды. Не де, сахнада біз сен деп айту керек, мен ол кісіге сіз деп айтып қоя беретін. Ол кісімен осы динозавр телехикаясын түсірілім барысында таныстық. Өз ісінің маманы, нағыз мастер. Шынымен де ол кісіден үйренерім өте көп. Көбінесе подсказка берді осы жерде осында деп. Бірінші сезонға қарағанда, екінші сезонда біз бір-бірімізге үйреніп, уже жақсы ансамбль болғанын өзіміз сездік. Соңында тіпті қимастық пен қоштастық десем де болады. Қандай керемет. Человек праздник қой, Қайрат. Иә, жүрген жері мереке ол кісінің. Ол болсын, кеше ғана Нұрсұлтан ба? Ерсұлтан. Ерсұлтан. Бізде қызық болған жоқ. Неге? Қызық болған жоқ. Себебі біз дайындалып келеміз де, жаңа бір дубльден түсіріп тастауға тырысамыз. Өзімізше актеры с первого дубля. Тамаша. Күлдіңіз ғой, жақсы. Керемет. Сондықтан ондай аса қызықты жерде болған жоқ. Ерсұлтан, дос болып қалайық деген әңгіме болды ғой. Иә? Иә. Негізі жігіттер де бізге қонаққа келген болатын, жігіттердің барлығы керемет, жақсы. Енді менің ойымша, әрқайсыларыңыздың жан дүниелеріңізге қарап табылған жұптар деп ойлаймын. Бір-бірлеріңізге ұқсайсыздар. Сол себепті, құрметті көрермен, мінекей осындай жұптары жарасқан партнерлардың сомдауындағы бүгін динозавр телехикаясының екінші маусымын сіздер міндетті түрде көріңіздер, өткізіп алмаңыздар. Бүгін өткізіп алмаңыздар, көріңіздер, көп әңгіме айтқанша өз көздеріңізбен көріп, сол телехикаядан мен ойымша отырып қалған қыздар өзіне көп сабақ алу керек деп ойлайым, е? Ойбай. Қысы, сағат қаншада болады? 8:40. Қыздар, сіздерге көп-көп рахмет. Өйстіп келіп жаңа жақсы сұхбат бергендерің үшін сіздерге барлық жақсылық тілеймін. Шығармашылық табыс болсын, дендеріңіз ең басы сау болсын. Күліп жүріңіздер. Ажарым. Ал құрметті көрермен, осымен таңғы студия бағдарламасы соңына жетті. Енді бір аптадан кейін өздеріңізбен жолыққанша аман сау болыңыздар. Алматы арнасы әрдайым қосулы болсын. Ертең кездесеміз. Ертең дәл осы уақытта, дәл осы арнада. Жақсылықта жүздескенше сау болыңыздар.